Ресейдің Алтай өлкесінен басталған өрт Қазақстанға жетті. Абай облысындағы Семей орманы табиғи орман резерваты аумағында 1100 гектар аумақ от қоранды. Өртті сөндіруге 250 адам мен 100-ге жуық техника атсалысты. Арнайы тікұшақтар жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше тілсіз жауды ауыздықтауға қатты соққан жел кедергі келтіруде. Жақын маңдағы ауылдарға қауіп жоқ, дейді құтқарушылар. Қатты жел өртті толық сөндіруге кедергі келтіріп тұр. Абай облысының төтенше жағдайлар департаменті Семей орман көршілес филиалдарынан, сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысынан қосымша қаражат сұралды. Оттың таралуы тоқтатылды. Қазір ошақтарды сөндіру жұмыстары жүргізілуде.